Ассалаумағалейкум достар, ақпаратты мұқият тыңдайық. Двойной стекло оқырмандарға арналады, мыңдаған адам сұраған. Яғни екі терезе, біреуі күңгірттелген, яғни тонировка, біреуі өзінің штатный. Сол туралы ақпарат берем, мұқият тыңдаңыздар. Дұрыстап номерлерінде тастап кетем жазып. Ал достар, бірінші ақпарат двойной стекло деген, яғни мынау күңгірттеліп тұр, көрдіңіздер ме? Тонирный тұр да, тонирный. Мынау бізде штатный, яғни тонировкасыз. Двойной стекло деген осындай екі терезе салынады. Біреуі осындай прозрачный болады, біреуі мынандай тонирный болады, түсіндіңіздер ме? Қара, күңгірттелген болады. Енді оны сіз істету үшін сізде бір терезе ғой. Бұның механизмін істейді, яғни екі терезе салу керек болады көлікке. Көлікке екі терезе салатын кезде мынаның терезесі және де лобовойлар Бауыржан номер 1-де бар. Мысалы, сіз мына терезені салу үшін терезе табу керексіз ғой. Сол кез келген көліктің терезесі боковой Бауыржанда бар. Механизмін Сергей деген бізде жігіт бар, сол істеп жатқан терезелер. Сол жігіт механизмін сіздерге тауып береді өзі. Мысалы, сіз мына терезені салу үшін терезе табу керексіз ғой. Сол кез келген көліктің терезесі боковой Бауыржанда бар. Механизмін Сергей деген бізде жігіт бар, сол істеп жатқан терезелер. Сол жігіт механизмін сіздерге тауып береді өзі. Немесе қаяқтан алатын айтады механизмді. Лобовой Бауыржанда антиблик бар. Антиблик лобовой қоясыздар, стандарт, госстандарттан өтеді, ешқандай ГАИ, жол патрульдік полицияның кез келген аппараттан өтеді ол. Штатный, түсіндіңіздер ғой? Өтеді антиблик. Және де боковой терезе негізінде тоқтап тұрғанда қарайтып қоясыздар да, көлік жүріп қозғалған кезде заң жүзінде, Қазақстан Республикасының заңына сай, терезеңіз сізде ештеңе кедергі келтірмеу керек, кез келген пленка тұрмау керек, мототряпка болсын. Сол себептен түсіндіріп кетіп жатырмын. Көлік қозғалғанда прозрачный істеп аласыздар. Көлік домда бір жерде тоқтап тұрғанда қарайтып аласыздар. Тағы да айтайын, Қазақстан Республикасының заңнамасына сай, при эксплуатации автомобиля дейді, механический транспортный средств, жүрген кезде ғана мешат бермеу керек. Көлік тоқтап тұрған кезде қаласаңыз үстіне былай жауып қойсаңыз да болады. Міне, көрдіңіз бе палатканы? Толықтай жауып қойсаңыз да болады, клем қойып қойсаңыз да болады, номерін алып тастасаңыз да болады. Арнайы учаскелік полицияның сұранысы бойынша номерлерді көрсетіп, құжаттарды көрсетуге болады. Мысалы, номерсіз көлік тұр, кеп учаскелік полиция сізден сұраса, мынандай основания осындай көлік жоғалды, немесе осындай грабеж болды, осындай бірдеңке болды, адам қылмыстық істер болды деп сіздің номеріңізбен техпаспортыңыз талап ете алады. Ал оған дейін сіздің көлігіңіз тоқтап тұрса, кез келген нәрсені шешіп, тонировка істеп, моторын алып тастайсыз ба, басқа нәрсесін шешіп тастайсыз ба, боковой айнасын шешіп тастайсыз ба, өзіңіз білесіз. Бірақ көлік қозғалған кезде міндетті түрде сізде прозрачный болу керек. Және де боковой айналарын шешкен айна, номеріңіз, бамперіңіз және де басқа тірліктеріңіз бәрі орында тұру керек, не шешсеңіз де. Фар болсын қойып. Енді ары қарай двойной стеклоның видеосын тамашалаңыздар. Және де оны Сергей деген жігіт істейді, номерін қалдырып кетем. Мен бағаларын толықтай білмеймін, қай көлікке қандай кетеді. Әр көлікке әртүрлі кетеді достар. Лобовойдың да бағалары әртүрлі, әр көлікке сол себептен астына жазып кеткен номерлерге хабарласыңыздар достар. Черный крузак у нас сегодня был на установке двойных стекол. Черные стекла за считанные секунды сменяются на такие же прозрачные стекла без тонировки. Стекла меняются очень быстро. Сейчас у нас стоят тонированные стекла. Режима авто, все сохранилось. Нажимаем нашу секретную клавишу. С двух сторон тонированные стекла уходят вниз. Выходят точно такие же оригинальные стекла, но уже без тонировки. Нажимаем еще раз нашу секретную клавишу. Сегодня у нас в гостях была вот такая шикарная Toyota Estima, гибридный автомобиль. Установили на нее автоматическую тонировку, два стекла. Сейчас все срабатывает на электродвигателе. Все прекрасно работает. Стекла меняются очень быстро, обратите внимание.
Сейчас покажем из салона, как все работает. В данный момент у нас стоят тонированные стекла. По одному касанию на нашу секретную клавишу. Черные стекла очень быстро сменяются на точно такие же. Нажимаем еще раз нашу секретную клавишу. За считанные секунды прозрачные стекла уходят вниз, выходят точно такие же, но уже с тонировкой. Обращайтесь, будем рады установить и для вас эту функцию. Сегодня у нас в гостях была вот такая очаровательная Toyota Camry 70. Установили на нее автоматическую тонировку 2 стекла. Стекла, как всегда, меняются очень быстро. Сейчас у нас стоят тонированные стекла. По одному касанию на нашу секретную клавишу. С двух сторон одновременно. Черные стекла уходят вниз. Выходят точно такие же оригинальные стекла, но уже без тонировки. Все работает также в штатном режиме. Режимы авто. Все сохранилось. Нажимаем еще раз нашу секретную клавишу. С двух сторон одновременно. Прозрачные стекла меняются на такие же, но уже с тонировкой. Обращайтесь, будем рады установить и для вас такую опцию. Всех приветствую. Сегодня у нас в гостях была вот такая очаровательная Toyota Camry 70. Пригнали с Чимкента на установку автоматической тонировки 2 стекла. Стекла использовали оригинал. Пользоваться можно в штатном режиме так же, как вы привыкли. Нажимаем нашу секретную клавишу. С двух сторон одновременно черные стекла уходят вниз. Выходят точно такие же оригинальные стекла, но уже без тонировки. Нажимаем еще раз нашу секретную клавишу. За считанные секунды прозрачные стекла также сменяются на тонированные. Обращайтесь, будем рады установить для вас эту функцию.